Сәлеметсіңдер ме балалар, қалайсыңдар тағы да? Қазір бізде әдебиет сабағының басында мен сіздерге мынадай жұмбақ жасырғым келеді. Қар мұз еріп, су көбейіп, сай-салаға толады, бүршік жарып, жарық ашып, гүл бәйшешек басады. Бұл қай мезгілде болады? Қар еритін уақыт қай мезгіл? Яғни, дұрыс айтасыздар, қазіргі көктем мезгілі, міне көктем мезгілінің көрінісі. Келесі, бұлттар төніп жерге төгіліп, дымқыл тұман басады, шөп сарғайып, өңі тайып, дала нұры қашады. Бұл қай кезде болады? Жарайсыңдар, күз мезгілінде болады екен, шөп сарғаятын уақыт, даланың нұры қашатын, тұман болып тұратын уақыт. Келесі, міне күз мезгілінің көрінісі. Келесі, сіздерге жұмбақ. Аяз қысып, өрнек сызып, терезені торлайды, қарға омбығып, бет томбығып, сырғанақ жастар ойнайды. Бұл қай кезде болады, балалар? Қыс мезгілінде болады екен, жарайсыңдар. Міне қыс мезгілінің көрінісі. Келесі, шомыламыз, жүземіз, жадырап, жайнап жүреміз. Күн ұзарып, күн ыстық, асырсап, ойнап күлеміз. Бұл қай кезде болады? Жарайсыңдар, жаз мезгілінде болады екен, балалар. Міне жаз мезгілінің көрінісі. Мен жұмбақтарды не туралы жасырдым? Жаз, қыс, күз, көктем, бұлар нелер? Жыл мезгілдері екен, балалар. Біздің, яғни бүгінгі тоқталатын тақырыбымыз жыл мезгілдері туралы болмақ екен, Енді мақсатымызды анықтап алайық сабағымыздың. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты шығармадағы көркемдеуіш құралдарын теңеу, яғни көркемдеуіш құралдар бұл теңеу мен кейіптеуді табуымыз керек екен. Бұны мәтіннен табу үшін бірінші теңеу не екенін түсініп алуымыз керек, және кейіптеу не екенін түсініп алуымыз керек, балалар. Ары қарай тапсырмаға кейіптеу дегеніміз, балалар, жансыз табиғат құбылысын кәдімгі адам мінезімен байланыстырып суреттелуі. Мысалы, жансыз табиғат құбылысы, мысалы, көктем, көктем жансыз. Бірақ оны қазіргі алдыңғы сіздердің оқитын мәтіндеріңізде оны адамға теңейді. Көктем секілді қызы бар, өте ару, өзі нәзік деп, сөйтіп кәдімгі көктемді, жансыз нәрсені адам кейпінде теңейді екен, суреттейді екен. Сондай кездескен құбылысты балалар кейіптеу дейміз, балалар. Келесі теңеу дегеніміз бір затты, нәрсені, құбылысты, немесе заттың, нәрсенің құбылысының белгісін, қасиетін сипаттайтын екінші бір нәрсемен салыстыру. Мысалы, көбіне ол дай, дей, тай, ти жинақтар арқылы жүреді. Мысалы, аюдай үлкен, немесе таудай биік дейміз, мысалы, таудай биік, теңеп тұрмыз тауға, осындай сөздерді балалар біз теңеу сөздер дейміз екен. Кейіптеу, яғни жансыз табиғат құбылысымен кәдімгі адам мінезін байланыстырып суреттесе, теңеу жаңағыдай дей, тай, ти жинақтар арқылы жасалып, салыстырып арқылы жасалады екен. Енді осы кейіптеу мен теңеуді алдыңғы мәтінімізден іздеп табайық. Ол үшін сіздерге дескриптор. Мәтінді қай мәтінді оқимыз? Сіздердің оқулықтарыңыздың 79-шы бетінде жыл мезгілдері деген ертегі бар. Осы ертегіні оқисыздар, мәтіннен теңеу сөздерді табасыздар, ғасырдың кейіптеуіш сөздерді табасыздар. Мен тек қана бір абзацын оқып түсіндіріп жіберейін. Бірінші, ғасыр бабаның жыл атты, ғасыр деген бабаның жыл атты жалғыз ұлы болыпты. Жыл 4 перзент сүйіпті, 2 ұл, 2 қыз. Былай қараса жылды бір адамға теңеп тұр, адам сияқты айтып тұр екен, бұл кейіптеп тұр екен, бір бала қылды. Үлкені қыз шатақ мінезді, десе мә деген сотқарлау, басынан сөз асырмайтын пиқар болыпты. Содырлау болғанымен әкесі оны бір бетпейлігі үшін, шымырлығы үшін жақсы көреді. Былай қараса қыс мезгілін адамға теңеп тұр, өте сотқар, тентек мінезді, сондай балаға теңеп тұр екен. Бұл жерде кейіптеу екен.
Дәл осылай ары қарай өздеріңіз екінші, үшінші, төртінші кенжесін тыңдап, ішінен теңеу мен кептеуді табасыздар балалар. Оқып шығасыздар. Бір немесе екі рет оқып шықсаңыздар болады балалар. Келесі осы дескриптордан кейін келесі бізде дәптермен жұмыс. Сіздердің арнайы дәптерлеріңізде мынандай кесте бар, осыны кестеге салуымыз керек. Бұл жерде тек қана көктем белгіленген. Сіздер ары қарай астына жаз, күз, қысты белгілеуіңіз керек. Мысалы, көктем көрікті, сұлу. Сіздің пікіріңізше, осы пікірмен келісесіз бе, осы сипаттағанмен? Мүмкін көктем сіздер деген жылауық дерсіздер, мүмкін ол ызғарлы дерсіздер. Өздеріңіз, мысалы, мен осы пікірмен келісемін, шынымен де көктем өте нәзік, көрікті, сұлу, қызға ұқсайды деп, немесе мен келіспеймін, көктем ондай емес, менің ойымша осылай деп өз ойларыңызды да айтуларыңызға болады балалар. Келесі осы тапсырмаларды орындап болғаннан кейін өзімізді тексерейік. Ал қалай ойлайсыздар? Қайсысы теңеу? Осының қайсысы теңеу? Аққу құсы деген теңеу ме, әлде аққудай әдемі деген теңеу ме? Қайсысы теңеуге жатады? Қалай ойлайсыздар? Аққудай әдемі деген теңеуге жатады, себебі дай, дей, тай, тей деген жалғаулар арқылы жасалыпты, және әдемінің аққуға теңеп тұр екен. Аққудай әдемі деп теңеліп тұр екен. Сіздер де осы екінші жауапты таңдасаңыздар, өте жақсы жарайсыңдар балалар. Енді қайсысы кептеуіш? Бұл сұрақтың жауабын маған WhatsApp-қа жіберсеңіздер болады. Күн ыстық, жайдарлы, немесе күн анамыз секілді жылу береді. Немесе күн анамыз күн анамыз секілді жылу береді деуге болады. Келесі балалар осы тапсырмаларды орындап болғаннан кейін үйден сізден тағы да дәптермен жұмыс. Шағын ғана екінші тапсырма 38-ші бетте балалар. Осымен біздің әдебиет сабағымыз аяқталды.